Енді гранттар, қандай гранттар бар және суммаларына тоқтала кетейік, иә, міндетті түрде. Өйткені сіздер бизнес план жазған соң, оның суммасына мән бересіздер. Сол бойынша шығыстар сметасын жазасыздар, кірістер сметасын жазатын боласыздар. Енді ең алғашқы грант ол бізде жас project гранты, бұл наурыз айында болады. Бұл жердегі ереже, сіз жұмыссыз болу керексіз. Жұмыссыз, ешқайда жұмыс істемеу керексіз. Договор болмау керек. Сіз даже декретте болсаңыз да, иә, декретте жұмыстан шығуыңыз мүмкін. Олай жарамайды. Тек қана жұмыссыз деген статусы арқылы ғана қатыса аласыз. Жас projecттің суммасы, грант суммасы 1 миллион теңге. 1 миллион теңгемен сіз кәсібіңізге өзіңізге керек жарақты ала аласыз. Келесі грант ол бізде Қарағанды әкімінің гранты. Қарағанды әкімінің гранты бізде 1,5 миллион теңгені құрайды. 1,5 миллион теңгеге тек қана сіз өзіңізге керек құрал жабдықты ала аласыз. Материал ала алмайсыз, өйткені үкімет жұмсалатын дүниеге ақшаны бермейді. Тек қана құрал жабдық, иә, мысалы ноутбук, стол, үстел, холодильник, морозильник деген сияқты сондай көпке жарайтын дүниелер ала аласыздар. Және келесі грант ол бізде Шахтинск қаласының әкімінің гранты. Шахтинск қаласының әкімінің гранты да суммасы 1 миллион теңге. Дәл осындай ереже, бірақ бұл жерде бір ерекшелігі, жұмыс істеп жатсаңыз да болады. Сіз мектепте жұмыс істеуіңіз мүмкін, больницада жұмыс істеуіңіз мүмкін, иә, тек қана жаңағы әскери қызметкер немесе госорганда жұмыс істемеуіңіз керек. Өйткені ол кісілер ИП ашып, өз бетімен кәсіп аша алмайды. Келесі грант ол Саран қаласының әкімінің гранты. Саран қаласының әкімінің гранты бізде тоже 1 миллион теңгені құрайды. Бұл жерде де жұмыс істесеңіз де, істемесеңіз де болады. Дәл ұқсас бизнес пландар. Ешқандай бір айырмашылықтары жоқ. Ал келесі бизнес проект ол бізде Абай қаласының әкімінің гранты. Бұл жерде бір ескеретін жайт, Абай қаласының әкімінің гранты 2 миллион теңге. Ал 2 миллион теңгеге және көптеген заттар аласыз қой енді. Соның барлығын 0 тиынына дейін 2 миллион теңге қылып жазу керек. 1 теңге кем, 1 теңге артық болмауы қажет. Келесі грант бізде ол Теміртау қаласының әкімінің гранты. Теміртау қаласының әкімінің гранты да 2 миллион теңгені құрайды. Теміртау қаласының әкімінің грантын жаңағыдай өндіріске немесе жаңағы қызмет көрсетуге, жаңағы атап өткен барлық гранттарды осындай өндіріс пен қызмет көрсетуге бере аласыздар. Ешқандай магазин ашу ондайға жарамайды. Бұндай идеялар мүлдем қолданылмайды. Өйткені дүкен ашуға сізге не керек? Материал керек, иә, киім керек. Мысалы, ыдыс сатқың келсе, ыдыс алу керек. Мемлекетте ақымақ емес қой. Ыдысыңды алып ал 2 миллион теңге, соны сатып жібер дейтін. Ол бір айлық кірісті ғана ойламайды мемлекет. Мемлекет сіздің жаңағы стартап ретінде 1 миллион, 2 миллион, 1,5 миллион теңге береді сізге. Стартап ретінде өзін жұмыссыздық статусын алып, өзін жұмыспен қамтамасыз етсін, иә, қоғамға пайдасы тисін деген гранттарды ойлап тапқан болатын. Осындай гранттар бар бізде.